ғазиза қалиқызы әлкебаева баянауыл ауданының торайғыр ауылында дүниеге келген екен. Бала күнінен өз өмірін медицинамен байланыстырғысы келді. Ол оның өмірлік жол еді. Сондықтан орта мектепті тәмамдағасын институтты да бірден таңдады. Я пошла медицину по призванию. Мен медицинаға өзімнің таңдауым бойынша келдім. 18 жасымда жарақат алып қалдым. Сол кезде бір жас дәрігер хирург ота жасады. Ол уақытта мен мектепті жаңа аяқтаған едім. Сол сәтте неге мен дәрігер болмаймын? Медицина саласында неге жұмыс істемеймін деген ой келді. Сондықтан күні-түні дайындалып, 1964 жылы медициналық институтына оқуға түстім. 1970 жылы Қарағанды медициналық институтының емдеу ісі факультетін аяқтап, екібастұзға келдім. Бастапқы кезде бағытым бойынша Павлодар облыстық денсаулық сақтау басқармасына бардым. Олар Павлодар мен Екібастұз қалаларында және Баянауылда жұмыс ұсынды. Мен соның ішінен Екібастұзды таңдадым. Бұл шешім ғазиза қалиқызы үшін тағдыр шешті болды. Мектептен басталған арманы Екібастұзда жүзеге аса бастады. Қызметі де табысты болып өрге басты. Ал қаламыздағы денсаулық сақтаудың басында тұрған Борис Менделевич Авербух алғашқы жетекшісі және тәлімгері болды. Борис Менделевич очень тепло, хорошо меня принял. Борис Менделеевич мені жақсы жылы қабылдап, Екібастұз угіл өндірістік бірлестігіндегі жүк арту көлік басқармасының цех дәрігері қызметін ұсынды. Және таңертеңнен түске дейін стационарда терапевт болып жұмыс істейсің, ал түстен кейін емханада цех дәрігері ретінде науқастарды қабылдайсың деді. Ғазиза Қалиқызы кейін көміршілердің медициналық бөлімін басқарды. Денсаулық сақтау саласының басқа салалардан айырмашылығы дәрігерден көмек сұрағандардың жағдайы басты көрсеткіш болып табылады. Және Ғазиза апай осыны өзінің табысты медициналық қызмет формуласы ретінде қабылдады. Если после разговора с тобою. Егер дәрігермен сөйлескеннен кейін науқастың жағдайы 50%-ға жеңілдемесе, онда ол дәрігер емес деп айтатын ол. Яғни науқасты өзіңе қаратып, оны тыңғылықты қарауға, тыңдап алуға тиіссің. Бүкіл талдауларын түгел тексеріп, нақты диагноз қоюға жет. Ең бастысы, дәрігерге қабылдауға бір жері ауырып келген адамның денсаулығы жақсарып шығуы тиіс. Ғазиза Әлкебаеваның жанұясы медициналық қызметкерлер әулеті. Олардың барлығының еңбек өтілдері 120 жылды құрайды. Әрине, кез келген жас маман жұмысын бастаған кезде қиындықтарға тап болады. Сондықтан оларға беретін кеңестері де аз емес. Продолжать повышать свою квалификацию. Өз біліктілігін жоғарылатуды жалғастыру керек. Оқу ол тек теориялық түрде болмау керек. Тәжірибелік оқу да қажет. Өйткені медицина бір жерде тоқтап тұрмайды. Ол даму үстінде. Емдеудің заманауи түрлерін меңгеру керек. Бүгінгі таңда науқастар психотерапияға мұқтаж. Сондықтан оларға ерекше назар бөлінуі тиіс. Ғазиза Қалиқызы Кеңес одағының Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау ісінің үздігі атанған қаламыздың құрметті азаматы. Оның алдынан өтіп риза болып кеткен пациенттері мыңдап саналады.